Selametsizdir okuşlar kanala hoş geldinizdir. Bugün sizlerge imtihan cevaplarının sonu videosunu salatın bomun. Yani bu videoda men 30 suraqqa taldor sayımın. 61-ci suraqqa toxtalayıq. Mətni men tarixi bilimlerinizi paydalanı otirib, Zarzaman aqımlarının qoğamda siyasi ideyalarını tüsündürümüzdirik. Zarzaman aqıma Qazaq qoğamının oyu, ədibiyeti, tarixindağı, kürtüyle bir kezin. Ұлт мүддесінің жоқтаушысы болған Зарзаман ағымның ақындары өлең толғауларында біріншіден кең байтақ қазақ даласының экономика және идеологиялық жағынан толық меңгеру үшін неше түрлі шара амалдар жүргізіп отарлау саясатын әшкерелеп соны халықтың санасына жеткізіп қоғамдық ой дәрежесіне көтеруге ұмтылды. Жер тағдыры туралы ел тағдыры мистер қысқашағына түсіндіремін, бастапқысын ары қарай өздеріңіз жазып алыңыздар скриншотты. Себебі жауаптар өте ұсақ. Арай, 62 сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Алтын Орда мемлекеттің Евразия кеңістігінде саяси экономика үдерістерге ықпал еттіңіз. Яғни Өзбек хан тұсындағы Алтын Орда орта ғасырлық аса ірі мемлекеттердің біріне айналды. Өзбек ханды құрған бүкіл 30 жыл бойы билік тигізіп, өз қолына берік ұстап, бағыншылардың дербестікке талпыну ниетін аяусыз басып тастап отырды. Яғни бұл жерде жошы ұрпағының көп санды ұлыстарға ханзадалар, соның ішінде көк орданың билеушілері де Өзбек ханның талаптарын екі айтқызбай орындап жүрді. Бастапқысын түсіндірдім, ары қарай өздеріңіз жазып алыңыздар. Келесі 63-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, ерте көшпелілер өркениетінің әлемдік тарихи үдерістеріне тигізген әсерін түсіндіріңіздер. Яғни көшпелілердің ұлы қоныс аудару туралы айтылған бір жерде батысқа бет алған ғұндар жол бойында халықтарды да осылай көшуге мәжбүрледі. Сөйтіп ғұндардың көші Евразия даласындағы этникалық құрамы әділі көшпелі тайпалардың Орталық Азиядан Қазақстан аумағынан басып батысқа қарай жылжыған әлемдік қоныс аударуына тудырды. Арай 64-ші мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақ хандығының құрылуының алғышарттарының себептерін талдаңыздар. Қазақ хандығының құрылу тарихы. Қазақ мемлекеті шығу тегі өмір сүру салты мен мәдениеті жағына ұқсас түркі тілдес тайпалардың бірігу нәтижесінде құрылды. Яғни қазақ халқы мемлекеттілігінің дамуында Ақ Орда, Моғолстан, Әбілқайыр хандығы, Ноғай ордасының құрылуы маңызды кезең болды. Арай 65-ші сұрақ. Мәтінді тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, қазақ халқының дәстүрлі дүниетанымын ерекшелеп түсіндіріңіздер. Көне түркілер жері мен ұлы жүйе жоғары алқыры қаншама дәндер өтсе де түркілердің негізгі сенімі тәңірлік дін әруаққа табыну болды. Саяхатшы Вильгельм Рубрук түркі жұртынан арналған кезінде олар өздерінің тәңірге табынатын және де таза рухани мән ретінде түсінетінін атап көрсеткен екен. Келесі 66-шы сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақ хандығының құрылуы әсер еткен тарихи процестерді түсіндіріңіздер дейді. Халықтың хандықтың құрылуы Қазақстан аумағында жерлі азамат
zamanlardan beri özüksüz жүрүп келип келген баарлык тарыхый үдөштөр мен 14-15 гасырлардагы ошол стечик кыпчак аймагындагы мен ооган көчлөс аймактарда саясий курулумдар даамынын заңдык кортусу болуп саналды. Казак ханынын курулуу, казак халкынын калыптасуунун аяк болуу кезеңи менен катар бир тарыхый кезеңде жүзөгө ашты. Казакстан аймагында этникалык үдөштөр кула дөөрүнүн баштау болуп биздин заманыбыздын 14-15 гасырлардын өзүнүн калктын деңгээлин көтөрүлдү. Жооптар өтө узак, сонтан да өздериңиз кирин жасап жазалыңыздар. Ар карай 67-нчи сурак. Мәтинде жана тарыхый билимдериңизди пайдалана отуруп, сактардын әлемдик тарых үдөшүнө тийгизген ыкпалын талдаңыздар. Яны алтын кийимди эрте көчпөлөр. Сакскив заманы адамзат башынын өтө маңыздуу кезең. Биздин заманыбызга дейинки 8-7 асырларга дейинки әлемдин кай өлкөсү болмасын өз бетинче битарап дамып келсе, осы убакыттан баштап күрт өзгөрүштөр башталганын сезинебиз. Сондықтан да сол дәуірде кіндік уақыт деп атайды екен. Осы әлемдік жарысқа Евразия ішкі бөлігінен мекендеген сакскев тайпалары елеулі үлес қосты. Олар батыс пен шығысты бір-бірімен араластырып, өркен жетістіктері үйлесіп отырды. Арай, өзің жауаптарын жазып алыңыздар. Келесі 68-ші сұрақ. Мәтінде және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақстан 2030 ұзақ мерзімді стратегиясының тәуелсіз Қазақстан экономикасы қалыптасуының рөлін таңдаңыз. Яғни Қазақстан 2030 барлық қазақстандықтардың өсіп-өркендеуінің қауіпсіздігі және әл-ауқатының артуы. Яғни үшінші ұзақ мерзімді басымдық шетел инвестицияларының деңгейі жоғары дамыған нарықтық экономикаға негізделген экономикалық өсу. Экономиканың өзі тұрақсыз дамуының аралық кезеңінде тұрғанда әлем мемлекеттің реттеуші рөлі мен араласуы бара-бара болуға тиіс. Жаңа әлемде экономикалық үлгілерге сай болу үшін біз мемлекеттік басқарудың тиімділігі мен сапасын едәуір көтерілуге жекеше сектор мен ұлттық капиталға жәрдемдесуге, оларды ынталандыруға және олардың белсендігін арттыруға тиіспіз. Ары қарай 69-шы сұрақ. Мәтінді және де тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, қазақтардың ру тайпалық құрылымын түсіндіңіз. Қазақ рулары туралы, яғни кіші жүз қазақтары сипаттауы, күшті руы алшын екіге бөлінеді, қаракесек және байұлы болып, қаракесек бәрінен де күшті алты ру, атап айтсақ шекті, қаракесек, шөмекей, төртқара, қаратеке, қарасақал. Осы алты рудың белгілі әбілқайырханды болды. Кіші жүз екі борсықта, ор өзенінің жоғары бастауында елек пен жем бойындағы жайық қаласындағы жайыққа құятын өзендердің жағасында Гурьев пен Каспий теңізіне дейінгі жерлерде көшіп жүреді. Бұл бізде 69-шы сұрақ бойынша. Ары қарай бізде 70-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, қазақтардың этникалық аумақтық бірлестіктерін қалыптасу алғышарттарын түсіндіріңіздер. Қазақ жүздерінің құрылуы туралы, яғни қазақ жүздерінің құрылуы қазақ өлкесіндегі орын алған саяси әлеуметтік қозғалыстар тарихында іздеу керек. Қазақ хандығының шаңырақ көтерген 15-ші ғасырдың ортасында Шу мен Талас бойындағы Керей мен Жәнібектің қол астындағы кейін ұлы жүз құрамында енген Дулат ханлығы, Сарыүстің, Албан, Суан сияқты кейін орта жүз құрамында қоңырат және де қыпшақ атты рулар кірді. Кіші жүз құрамында бір кездері Аштархан, Ноғай, Қырым хандықтар құрамында енген қазақ рулары кірді. Ал орта жүзге Шыңғысхан шапқыншылығы кезіндегі дербес мемлекеттер болып үлгерген байырғы түркі рулары Найман, Керей, Арғын, Қыпшақ рулары бірікті. Қазақ руларының былайша бірігуінің олардың этникалық жақындастығы антропологиялық типі немесе өмір салтының өзекшілігі емес, ең алдымен географиялық жағынан орналасуы тұрғысынан қарастырған жөн. Кейін әрбір жүз құрамына іргелі уақытта рулар келіп қосылып, олардың қатары үнемі өсіп отырған. Келесі 82-ші сұрақ. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңде Қазақстанның көші-қон саясатының негізгі бағыттарын сипаттайсыздар. Яғни 91 жыл тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстанның көші-қон саясаты бірнеше негізгі бағыттарға ие болды.
yani kaytip gelip yatkan kandastarda Kısırı'nın başka da Respublika'nın nemse işkerge gitken Kazakistan azamattarı. Bu azamattar Tevosis Respublika'nın kuramında жаңа өмір сүру бастау үшін оралады. Келесі 83-ші сұрақ. Тіріксіз баны және тарихи білімнен пайдалана отырып, ежелгі және де түрік дәуірінде Қазақстан аумағына этникалық үдерістерді түсіндіресіздер. Берілген кесте арқылы түсіндіретін боласыздар. Келесі 84. Тіріксіз бала және тарихи білімдерін пайдаланып, қазақ халқының әлеуметтік топтарының қызметін түсіндіресіздер. Әлеуметтік құрылымы, ақ сүйектер сұлтандар, төрелер, қожалар, қара сүйектер, астына мәтін бар, сол мәтін бойынша жауап бересіздер. Пайдаланып. Келесі 85-ші сұрақ. Ұлы даланың ерте көшпелілердің мәдениеттерін атап, олардың ерекшелігін сипаттайсыздар. Ұлы дала тарихи географиялық тұжырымдамасы және оның тарихи мәдени аспектілерін келесідей анықтауға және түсіндіруге болады. Ұлы дала Евразия құрлығында орталық бөлігін алып жатқан табиғи аймақтық жалпы алған атауы. Жиырмасыншы ғасырдың 20-40 жылдардағы Қазақстандағы индустриялдың барысын сипаттайсыздар. Индустрияландыру. Жиырмасыншы ғасырдың 2-ші жартысында қазақ әдебиетінің жетістіктерін сипаттаңыздар. Мұхтар әуезовтің шығармашылығы мен тарихи романы қазақ әліпбиінің шынайын айналды. Және Мұхтар әуезов туралы айтылған. Қадыр Маталиев, Мамбар Матағалиев, Өзі Сүлменов, 88 сұрақ. 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басында Қазақстан халқының этникалық құрамында өзгеріс сипаттайсыздар. Яғни 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында Қазақстанның халқының этникалық құрамында елеулі өзгерістер болды. Яғни осы уақытқа дейін Ресей, Украина, Беларусь, Орта Азия, Кавказ және тағы басқа да Ресей империясының басқа аймақтарына келген мигранттар Қазақстанға бесек түрде келе бастады. Келесі соңғы 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басында Қазақстандағы мектеп үлгілерін анықтап, олардың ерекшеліктерін сипаттайсыздар. Яғни 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басында Қазақстан үшін әлеуметтік және саяси өзгерістер ғана емес, білім беру саласындағы өзгерістермен де сипаттады. Осы кезеңде Қазақстанда мектептердің модельдері болған. Раферет мектебі және Ресей империясы шеңберінде ұйымдастырылған білім беру мекемелерінің бір түрі. Оқушылар осымен бізде Қазақстан тарихының мемлекеттік емтиханына жауаптар осымен аяқтаймын. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сау болыңыздар.